Көктуым көк аспанда желбіреген, бұл бақты Алла бізге берді дерем. Әнұран әуелеген ел таңбам бар, бұларды тартып алмас енді менен. Бүгін рәміздер күні мерекесі, мереке құтты болсын, елдігіміздің, ерлігіміздің, сондай-ақ бірлігіміздің нышаны бұлар. Студиямызда ұлттық архив директоры Нұрланова Сағила Есім Сейітқызы, мереке құтты болсын. Рахмет. Рәміздер күні дегенде біз әлбетте рәміздердің мән-мағынасына тоқталамыз, сондай-ақ авторлар төңірегінде айтамыз тарқатып. Ал енді өзіңіз басқарып отырған мекемеде, ұлттық архивте көптеген дүниелер бар. Солар жөнінде ақпарат беріп өтсеңіз, халық білмейтін, бұқара білмейтін қандай деректер бар қызықты? Қайырлы күн. Студияларыңызға шақырып, осындай сұхбаттасып отырғаныма өте қуаныштымын. Енді рәміздер күні баршамызға құтты болсын, барша қазақстандықтарға. Рәміздеріміз біздің мақтанышымыз. Енді өздеріңіз білесіздер, өткенін білген ел ғана болашаққа сеніммен қарайды. Өткенді білмей, болашақты болжау қиын деп айтып жатады ғалымдар. Міне сол себепті біздің Қазақстан Республикасының ұлттық архиві мына еліміз тәуелсіздік алған жылдардан бастап тәуелсіздіктің еліміздің жаңа тарихын сақтап келе жатыр. Сонымен қатар мына шетелдерге шығып архивистер, тарихшылар біраз құнды құжаттарды анықтап алып келген болатын. Осы былтырғы жылға дейін 7000-нан астам құжат келді. Сол құжаттарды да біз сақтаймыз. Бірақ мына архивте тек қана ресми құжаттарды қалыптастырып қана қоймай, біз мына еліміздің тәуелсіздігінің нығаюына, мына жалпы елімізге еңбек сіңірген биік тәу тұлғаларымыздың да тарихымен толықтырып отырамыз. Өйткені біздің басты мақсатымыз бұл біздің ұлттық қорды сапалы толықтыру. Соның ішінде мен айта кететін, енді рәміздер күні қарсаңында әңгіме осы тақырыпта болатын болғандықтан, мына еліміздің рәміздеріне қатысты барлық ресми құжаттардың түп нұсқалары сақталуда. Заң қабылданған бұл жөнінде заңдар. Одан кейін мына елтаңбаның және тудың эскизін жасау кезде ең басында сол 92 жылдарда конкурс жарияланған болатын. 140 адам қатысқан екен. Сол 140 адамның жасаған еңбектері, эскиздері бізде ұлттық архивте сақталуда. Енді сол конкурста жеңіп шыққан, өздеріңіз білесіздер, мына мемлекеттік елтаңбаның авторы Жандарбек Мәлібеков ағамыз, Шотау Алиханов, сол Жандарбек ағамыздың бізде ұлттық архивте жеке қоры ашылып, қазір біраз өзінің жеке құжаттарын бізге тапсырып, оның ішінде 118 сақтау бірлігі сақталуда оқысының ең маңызды құжаттары. Соның ішінде айта кетейін дегенім, мына елтаңбаны ең бірінші сызбасы. Әгі қарағағаз сияқты жұқа қағаз бар ғой. Я, түп нұсқасы. Жұқа қағаз бар ғой. Сондай жұқа үлбіреген қағаз. Соған ол кісі ең бірінші, сондай инемен, сиямен түсірген екен. Өйткені сәулетшілер айтады, бір рет сызылған түп нұсқа, екінші рет солай болып шықпайды. Екінші рет сызған кезде ол шықпайды. Сондықтан ол кісі сол үлбіреген жұқа қағазға өз қолыменен, сиямен, мына инемен отырып түсірген екен. Сосын сол елтаңбаны салған кезде, енді бірінші көптеген мына қазақ халқының салт-дәстүрін бейнелейтін барлық сондай бір элементтер салған. Оның ішінде енді сәукеле де бар, жаңағы түйені де салған. Яғни ол кейін өзгертілді ғой, түп нұсқа. Иә, соны түп нұсқаны салар кезде, сосын әрқайсынан алып, өзі жаңағы елтаңбаны құрастырған. Оның ішінде ең басты, енді бәріңіз білесіздер, мына екі жағында, мына екі пырақтың қанаты тұр. Ол қанаттың ішінде үш-үштен тұр, иә? Ол біздің қазақ халқының үш жүзден таралғанын білдіреді. Одан кейін шетінде жеті сақина. Ол нені білдіреді? Жеті деген бізде қазақ халқында киелі санда жеті атасын білу керек қазақ халқы. Жеті атасына дейін әгі қыз алысып беріспейді деген мағына. Одан кейін біздің енді ол жерде мынандай шаңырақтың белгісі, шаңырақтан жаңа мынандай сызықтар. Ол біздің мына үлкен Қазақстан деген үлкен шаңырақтың астында көп ұлттың өкілдерімен бірге бейбіт заман кешіп жатқанымыздың белгісі. Және жұлдызша қазақ халқы айтады ғой, балаларға болсын, жастарға болсын, жұлдыздың жансын айналайын, жұлдыздай биік бол деп айтады, сондай мағынаны да білдіреді.
Расында осы ел таңбамыздағы барлық белгі, нышан біздің өмірімізге әсер ететін сияқты. Мәселен, тек қана жұлдыздың жансын деген дейміз, жұлдызға қарасақ, сондай бес құрлыққа, қазақты танысын деген сияқты. Расында да қазір Аллаға шүкір дейміз ғой, қазақты әлем танып, біліп жатыр, елдігіміздің, ерлігіміздің арқасы деп білеміз. Енді өзіңіз айтыңызшы, өзіңіз басқарып отырған архивте, орталықта көптеген деректер бар қызықты. Оның біріне тоқталып өтсеңіз енді. Ташкенттен алдырған кезде ғой деймін, қателеспесек. Осы оқиға қалай болды? Осы оқысы енді өзі архивке келіп, біз оқысының кездесу кешін өткіздік қой. Мына қоры ашылған кезде. Сол кезде бір шама студенттер келді, жас ұрпағымыз. Одан кейін ғалымдар келді. Сол кезде бәрі сол жылдардағы естелікпен бөлісіп атты. Сонда оқысы сол бір суретін тапсырды. Жаңа қордың ішінде суреті бар. Жаңағы елтаңбаның енді көлемі үлкен болғандықтан, ол пойызға да самолетке де сыймаған. Оны солау Ташкентте жасатып, КамАЗ-бен алып келген екен біздің елімізге. КамАЗ-бен алып келген, енді сосын сол оқиғасын айтты қалай болған. Сосын біраз түзетулер болған. Негізі сол кезде көбі былай қарсы болған екен, біраз ана суреттерінегі мүйіз бейнеленген суретіне. Бірақ біздің марқұм Әбіш Кекілбаев ағамыз сол кезде соны түсіндіріп, мына халыққа неткеннен кейін олар бәрі бірден қолдаған. Қаншалықты мына бірақ дегеніміз мына жылқы тұқымының ішінде ең асыл тұқым ғой, енді жылқының да бірнеше түрі бар. Сондықтан ең асылын алған екен сол кісі. Сөйтіп соның барын түсініктеме бергеннен кейін, біздің біраз енді білесіз ғой, конкурста 140 адам қатысқаннан кейін қаншама эскиздер. Біз соның барын ұлттық архив қазір сақтап келе жатырмыз. Сол кезде қатысқан басқа да азаматтардың 140 азаматтың эскизі сақталып тұр ғой. Енді қараңызшы, осы жерде қазіргі біздің елтаңбамызға ұқсайтындар бар ма? Ұқсастары? Жалпы ұқсастары бар, бірақ ең мықты шыққан осы жоба. Жан жағынан. Көбінде, да, біреуінде бүркіт қанатын жайып тұр, бір жағында тағы басқа. Енді нақты барлық ненің, барлық біздің еліміздің мәдениетін, тарихын қамтитын мықты жоба осы жоба болған ғой. Сондықтан бұны бірден барлық депутаттар, халық бәрі бірден қабылдап, сол кезде сол жақсы. Жан-жақтылығы, терең мағынасы, расында да біздің енді анау. Біз мақтанамыз осы. Өткенімізге қарайтынымыз бар ғой. Жет атамыздың сондай қыз алыспайтын деген керемет дәстүріміз бар. Бұл енді қанның тазалығына әсер ететін білеміз ғой. Сондықтан да осындай терең зерттелген, зерделенген дүние болған екен деп бекітілген деп есептейміз. Ал енді бүгін қалалық әкімдік керемет шара ұйымдастырыпты. Көкту әр шаңырақта, әр үйде деген сияқты. Яғни көпқабат үйлердің терезесіне зер салсаңыз, керемет көріністі байқауға болады. Көктуіміз тамаша бір көріністе. Енді айтыңызшы, осындай шараларды біз тек қана байқаймыз, рәміздер күнінде атаулы датада ғана дәртпейтін секілдіміз. Жоқ, міне бүгін бізде конгресс холл концерттік залында біздің Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруымен патриоттар форумы өтті. Сонда осы сахнада әншілер өлең айтты, бәріміз көк туды желбіретіп, сонда бір патриоттық рухта сезімде шықтық. Бұл тек қана бұндай күндер емес, мен сізге айтайын, мына архив жағынан алатын боласақ, мысалы біздің мақсатымыз мына өскелең ұрпақтың санасына тәуелсіздіктің құнын, қандай ол қиындықпен келгенін сіңіру, біздің әрбір тек қана архивистеріміз, әрбір азаматтың мақсаты отанда, отбасынан басталады. Әрбір атана өзінің ұясында, отбасында балаларын тәрбиелеп, кішкентай кезінен бастап осындай неге үйретіп, осылай өсіреді. Оған мен оны неге олай айтып отырмын? Біздің қазіргі өсіп келе жатқан мына ұрпағымызға қарасақ, мен сондай қуаныштымын. Неге дейсіз ғой? Өйткені біз ана бірінші маусым балалар күніне орай кеше 200 баланы ұлттық архивте қабылдадық. Негізі жыл сайын өткіземіз бұндай нелерді. Сонда балалар әр түрлі, мысалы жастағы балалар келді. Мен бір сондай керемет әсер алғаным, кішкентай 7 жастан бастап 9 жастың аралығындағы балалар
оң жаққа жүрегіне қолын қойып, біздің әнұранды шырқап берген кезде бәрі біледі екен. Сосын мына енді көрмемен таныстырамыз ғой. Кеше көрме қойылды архивте. Осы рәміздерге байланысты. Мына елтаңбаның жаңағы эскиздері бәрі соны қараған кезде олар бәрін сол бірден кішкентай балалар бірден айтып атыр. Мынау біздің елтаңбамыз, мынау біздің көктуымыз осылай деп. Сондықтан негізі шетелге шығып жүрген жастарды қарасақ, олар да мына футболкаларына да біздің мысалы тудың суреті болсын, Қазақстан деген жазуы болсын, соны киіп жүреді. Сондықтан мен ойлаймын, біздің ертеңіміз, мына болашағымыз осы жастар ғой. Әрбір халық өзінің ұрпағымен көкте бүркен жаяды. Сондықтан мына қазір тек қана мына рәміздер күні емес, жалпы байқаймын, мектептерде де басқа да күндері сондай не өткізіп патриоттық тұрғыда іс-шаралар өтіп жатады. Ұлттық архив деген кезде расында да қараймыз да, сыртында ішінде не бар екен деп ойлайды ғой көпшілік. Жалпы өзім ішінде түсірілімде болдым, біраз құжаттармен танысып көрген азамат ретінде айтайын, ол жерде біздің ұрпағымызға, болашағымызға қажетті көптеген құнды дүниелер бар. Енді жаңа айттыңыз ғой, бізге келіп жатыр балалар, оқушылар деп рәміздер күніне қарсы. Басқа күндері сіздер осы ұлт тәрбиесінде, бала тәрбиесінде жастардың болашақта қалыптасуына қандай шаралар ұйымдастырасыздар? Жалпы рәміздерге қатысты мынау ұлттық руханиятты көтеруге байланысты. Иә, осындай ашық есік күн өткіземіз. Мына архивке кіріп, көрмеден бастап архивтің барлық мысалы қоймаларына бәріне қолжетімділік несін беріп, балаларды кіргіземіз. Білесіз ғой, күнделікті күні кіре беруге болмайды, оған рұқсат берілмейді. Енді өздеріңіз білесіздер архивтің қоймаларына. Бірақ біз ашық есік күн жариялап осылай балаларға түсіндіреміз, тарихтың, біздің еліміздің құнды маңызды құжаттарын, тарихты қайда сақталып тұрғанын көрсетеміз. Мысалы, балалар түсіну үшін мен кеше балалармен сөйлескенде мынандай мысал келтірдім. Өмір есігін ашып осы дүниеге келген кезде ең бірінші сендердің маңызды құжаттарың қандай сендердің дегенде ойланып қалды бәрі. Сосын туу туралы куәлік деді. Мен айттым, міне білесіңдер ме, сол куәліксіз ол ең бірінші сенің маңызды құжатың. Сол құжатсыз сен бірде бір транспортқа, саяхатқа шыға алмайсың. Е, мініп самолетке де кіргізбейді, пойызға да кіргізбейді. Оны көздің қарашығындай үйде ата-аналарыңыз сақтап жүреді. Міне тура сол сияқты балалар дедім. Біздің мемлекетіміз, біздің Қазақстанның да ең маңызды сондай құжаттары бар. Ол құжаттар, тарихи құжаттар, мына біздің ұлттық архивте сақталады деп айтқан кезде бірден балалар түсінді. Көбі біле білмейді архивті. Архивті музей дейді біреулері, шатысып, біреулері кітапқана дейді. Ал архивтің мағынасын балаларға түсіндіру керек. Тарихтың қай жерде сақталатын, ол ұрпақтан ұрпаққа жететін асыл мұра. Өте орынды. Біз қазір енді елтаңба ту төңірегінде айттық. Сондай-ақ біздің тағы бір құндырамыз ол әнұранымыз. Мемлекет басшылары шетелге шыққан кезде, президенттерді қабылдағанда, сондай-ақ спортшыларымыз биікті бағындырғанда кеудемізге қолымызды қойып тұрып, жаңа өзіңіз айтқандай, көкірегімізді мақтаныш кернеп әнұран шырқаймыз ғой. Енді осы әнұранның түп нұсқасы архивте сақталған ба? Иә, әнұранды бекіту туралы ресми құжат 92-ші жылғы мамыр айында, ол біздің архивте сақталуда түп нұсқалар. Осы тәуелсіздік алған жылдардан бастап еліміздің мына дамуына сондай себеп болған үлкен әгі судьбоносный документы дейді ғой, нағыз маңызды құжаттар біздің ұлттық архивте. Бұл біздің жаңа тарихымыз. Мына сол, сондықтан да біз тек қана сол тарихты мына қоймаларда сақтап қана қоймаймыз. Біз оны ғылыми айналымға енгізу бағытында да жұмыс жүргізіп жатырмыз тарихшылармен бірлесіп. Мысалы, мен айта кетейін, біз архившілер құжаттарды өзіміздің архивте сақтап ұрпақтан ұрпаққа жеткізетін болсақ, біздің басты мақсатымыз, миссиямыз, ал тарихшылар оны зерттейді. Мемлекет басшысы өзінің халыққа жолдауында айтып еді ғой, жаңа архивтік деректерді, жаңа тарихты пайдаланып, не жаңа тарихи құжатты тыңнан жазатын уақыт әлде қашан келгенін туралы айтқан. Міне сол себепті қазір мына тарихшылар да архившілермен бірлесіп өте құнды-құнды сондай жақсы тарихи жинақтар, кітаптар шығарып жатыр. Сол осы мына 31 майда саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні болды ғой. Сол кезде біз мына студенттермен бірге, тарихшылармен бірге дөңгелек үстел өткізіп, сол кезде мысалы сондай тың мағлұмат, ғылыми деректерді айтқан болатынбыз. Енді ол жөнінде де архивтерге жүгіну керек. Сол архивтегі деректер әлі зерттеуге зәру. Әлі көптеген ашылмаған құжаттар, мәліметтер бар. Соның бәрін бірлесіп
қазіргі уақытта сондай бір жақсы тарихи құжаттар жазу керек. Ал енді архивте бізде былтыр біз отанына оралған құжаттық қазына деген екі том кітап шығарған болатынбыз. Биыл сол жалғасын табуда 3-4 томдарын шығарып, мектептерге таратып, студенттермен үнемі бізде сондай жұмыс жүргізілуде. Біздің Евразия ұлттық университетінің студенттері үнемі бізде ұлттық архивке келіп, сонда қызығушылықтан туда. Бұл түсінікті жалпы ұлттық архивтің қуаныштың қанша айтсақ та артық болмайды. Бүгін енді рәміздер мәселесі болғаннан кейін, рәміздер күні болғаннан кейін, жалпы ұлттық мұражай өздерінде бір керемет дүние бар. Қалыптасқан салт деп айтайықшы, дәстүр. Жаңағы шетке алып шығатын жәдігерлерді халыққа көрсетеді деген сияқты. Тек қана, мәселен, Астанаға келе алмайтында азаматтар бар ғой. Шетелге шығарады, таныстырып жатады мәдениетімізді. Сондай ақ архивте мына жастарға түпнұсқаны көрсету деген сияқты бар ма? Сыртқа шыға ма құжаттар әлде қандай? Шығады. Бізде енді әрбір архивте үш бағытта жұмыс істейді. Оны білет архивистер де, сіздер де білесіздер. Ол бізде бірінші қорды толықтыру, сақтау. Үшінші ең маңызды бағыт бұл сол архивтегі құжаттарды пайдалану дейді. Пайдалану деген не? Ол деген мына халыққа танымал қылып, жасөспірім ұрпаққа таныстыру үшін біздер көрме ұйымдастырамыз. Көрме ұйымдастырып, музейге де өткен жылы ұлттық музеймен бірлесіп, біз әгі Сұлтан Бейбарыстың 800 жылдығына қарсы сондай көрме қойдық. Ол жерде ұлттық архив қорынан қойылды құжаттар. Одан кейін де басқа мына ашық есік күні енді архивтің ішінде ол көрме былай да, сосын басқа да мекемелердің шақыруымен біздер сондай неге көрме қоюға тырысамыз. Өңірлерге апарып жүрміз көрмелерді. Басқа осы былтырғы жылдың 1990 айында оңтүстік Қазақстан облысында Шымкент қаласына апарып көрме қойған болатынбыз. Алматы қаласына апарып көрме қойдық. Сосын көптеген облыстар сұрайды. Мысалы, солтүстік Қазақстан облысына да апардық жылжымалы көрме дейді ғой. Сондықтан кеңінен осылай таратуға енді тырысамыз. Оның үстіне Қазақстан архивтері деген ұлттық архивте журнал шығады. Жылына 4 рет. Сол журналға да біз мысалы архивте болып жатқан жаңалықтармен, сол басқа да ғылыми мақалалармен бірге соны жұртшылықты таныстырып отырамыз. Теледидар арқылы енді өздеріңіз келесіздер, көп мерекелерде мына Қазақстан каналы болсын, Хабар, Абай каналы, солар келіп біздерде мысалы түсірілімдер жасайды. Осы жылда екі түсірілім болды. Жаңағы біз нелерді мынандай карталарды, көне карталарды және маңызды құжаттардың бәрін көрме жасап, сол теледидар арқылы таныстырдық. Бұл бағытта жұмыс өте көп жүріп жатыр бізде. Рәміз... Үнемі жүйелі түрде деп айтсам, артық айтқандық емес. Әлбетте, өйткені өзіңіз айтқандай, жаңағы жұмыс неғұрлым жақсы жүріп, көпшілікпен қоғаммен қарым-қатынас дұрыс болатын болса, әрине біздің дәріптейтін дүниемізде көп. Жалпы рәміз деген кезде біз айттық қой жаңағы, елтаңбамыз бар екенін айтамыз. Көктуымыз желбіреп жатыр дейміз, әнұранымыздың әуелегенімен мақтанамыз ғой. Енді ұрпақ тәрбиесіндегі маңызды дүниелер бұл, ажырамас біздің идеологиялық бөлігіміз, бөлшегіміз, ешкімге бермейтін құнды дүниеміз. Енді осы соңғы сұрақ болсыншы, ұрпақ тәрбиесінде рәміздерді бүгінде насихаттауға жалпы көңіліңіз тола ма, немесе не жетпей жатыр? Негізі менің көңілім толады. Өйткені, мысалы, біз өзіміз архивте жұмыс істеп жүріп, балалармен көп қарым-қатынаста жұмыс істейміз ғой, студенттермен де, болашақ нелермен де. Өйткені, балалар өздерінің рәміздерімен мақтанып, мысалы, біздің архивке келгенде, кеше сол мерекеге келгенде, кейбіреулері туыстап келді, соның бәрін жақсы неткен кезде, ойлайсың, мынау біздің болашақ ұрпағымыз, осылар алдағы уақытта жігерлі, мақтан тұтар азамат болса екен деп. Мен оған кәміл сенемін. Біздің Қазақстанымыздың жарқын болашағы, біздің өскелең жас ұрпағымыз өте ақылды. Жалпы халқымыз дана халық. Дана халықтан осындай ұрпақ тарамағанда енді өзіңіз білесіз, барлығын қазіргі жастарға мен көңілім толатын өте білімді. Кеше біз ана викториналар ұйымдастырдық. Осы рәміздерге байланысты, Қазақстан картасына байланысты. Бәрін бір секундта жинап, бәрін айтып беріп, шығу тарихына шейін үлкен адамдар сияқты айтқан кезде, сол ойлаймын, мектепте де қазір білімді жақсы ұстаздар беріп жатыр, ата-аналар тәрбиелеп жатыр. Енді әлі де талай біздің ғалымдарымыз насихаттайды ғой. Енді бізде геральдикалық зерттеу орталығы бар, қазір жұмыс жүргізіп жатыр, өте үлкен жұмыс жүргізіп жатыр ол орталық. Сол жерде ғалымдар геральдика бойынша өздерінің ғылыми еңбектерін қорғап жатыр. Оны одан әрі нығайтады деп ойлаймын.
Атқарылып жатқан жұмыс көп, атқаратын шаруамыз одан да көп дейсіз ғой. Сайлы ханым, уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз. Рәміздер күні мерекесі құтты болсын. Біздің ұлттық архивте болашағымызға қажетті дүниелердің сақталып жатқанын білеміз. Сондықтан келешек қашанда баянды болсын. Рахмет сізге. Рахмет. Көк туымыз желбірей берсін. Көк аспанымызда тек қана ашық болсын, құстар самғасын дейміз. Елтаңбамыз елдігіміздің белгісі болып, тұғырда тұра берсін. Рәміздер күні мерекесі құтты болсын.